Сағынсыздар ма курсқа қатысушылар? Бүгінгі біздің тақырыбымыз тәуелсіз қоздырылатын тұрақты ток қуалағышының тежеу режимдегі механикалық сипаттамалар. Тәуелсіз электр жетегінің тұрақты ток электр энергиясының механикалық энергияға түрлендірілген өндірістік механизмінде қозғалысқа келтіретін электр жетегінің түрі. Тәуелсіз қоздырылатын тұрақты ток қозғалғышының қоздыру құрамасы якорь тізбегінен бөлек қорек көзінен қоректенеді. Мұндай қозғалыстардың басты артықшылығы айналу жиегін кең ауқымда және бірқалыпты реттеу мүмкіндігі. Қозғалғыштың механикалық сипаттамасы деп айналу жиегінің немесе бұрыштық жылдамдықтың жүктеме моментіне тәуелді айтады. Тежеу режимінде қозғалғыштың механикалық энергиясы немесе жүктеменің кинетикалық энергиясы электр энергиясына айналып, қозғалыстың айналу жылдамдығын азайтады. Тежеу режимдері өндірістік қондырғыларда механизмдерді тоқтату, жылдамдықты төмендету және қауіпсіз жұмысты қамтамасыз ету үшін қолданылады. Тәуелсіз қоздырылатын тұрақты ток қозғалғышында негізгі үш ірі тежеу режимі бар. Регуляторлық тежеу, динамикалық тежеу және қарсы қосу арқылы тежеу. Регуляторлық тежеу кезінде қозғалғыш генератор режиміне көшеді. Бұл жағдайда якордың айналу жиілігі жоғарылап, қарсы электр қозғалғышы күші қорек кенеуінен артық болады. Нәтижесінде ток бағыты өзгереді де өндірілген электр энергиясы қорек көзіне қайта беріледі. Мұндай тежеу режимі энергияны үнемдеуге мүмкіндік береді. Және механикалық сипаттаманы қозғалғыштың режиміне сипаттаманың негізгі екінші ширекте орналасқан бөлікке болып саналады. Бұндағы қарсы қосу арқылы тежеу режимінде якорь тізбегіне ток бағыты жасанды түрде өзгеріледі. Соның нәтижесінде электромагниттік момент айналу бағытында қарсы әрекет етеді. Бұл режимде тежеу моменті өте үлкен болады және механизм тез тоқтайды. Алайда энергия шығыны көп болғандықтан токтың шамасы жоғарылаған сайын якорь тізбегіне қосымша кедергі енгізіледі. Қарсы қосу арқылы тежеу механикалық сипаттаманың төртінші ширекте орналасады. Тежеу режимінің негізгі мақсаты қозғалғыштың жылдамдығын азайту және немесе толық тоқтату. Реактивтік тежеу ең үнемі әдіс болып саналады. Тәуелсіз қоздырылатын тұрақты ток қозғалғыштардың тежеу режимдері мотулярларда жүк көтергіштер механизмдеріне, электр бөлігінде станоктарда және автоматтандыру өндірістік жүйелерде қолданылады. Электромагниттік момент пайда болуы тәуелсіз қоздырылатын тұрақты ток қозғалғышында электромагниттік якорь тогы немесе магнит ағынның әсерінен өзара әсерлесу нәтижесінде пайда болады. Қозғалғыштың айналу моменті якорь тогынан магнит ағынына тура пропорционал, сондықтан якорь тогын немесе қоздыру өзгерту арқылы қозғалғыштың механикалық сипаттама басқаруға болады. Тежеу кезінде энергия түрленуіне байланысты болады. Заманауи технологияда қалай қолданылатынына байланысты. Қорытындылай келе, тәуелсіз қоздырылатын тұрақты ток қозғалғышының тежеу режимдегі электр жетектерінің маңызды жұмыс режимінің бірі болып табылады. Механикалық сипаттамаларды дұрыс таңдау арқылы электр жетегінің сенімділігі мен пайда болуының тиімділігін жоғарылатуға болады.